жерге қону ғарышқа ұшу секілді ғарыштық сапардың аса күрделі әрі қауіпті кезеңі. Сол себепті жердегі команда мүшелері ғарышкерлерді қарсы алуға бірнеше күн бұрын дайындалды. Түсіру модулі Жезқазған қаласының оңтүстігінен шамамен 150 шақырым жерге қонған. Капитаны Сергей Рыжиков, борт инженері Андрей Борисенко және НАСА астронавты Роберт Шейн Кимброу шамамен 6 ай орбитада болды. Оларды 200-ге жуық ғарыш құтқарушылары күтіп алды. Осы тосып алу шарасына 5 ұшақ және 14 тікұшақ сондай-ақ іздеу және эвакуациялау қызметкерлері жұмылдырылды. Барлық шаралар мұқият жоспарланған. Халықаралық ғарыш станциясында жерге қонуды қолмен басқару бойынша ғарышкерлер сынақ тапсырды. Нәтижелері жақсы болды. Нұсқаушылар біліктіліктері ұмытылмағандығына көздері жетті. Экипаж мүшелері жерге қонуға дайын деп санаймыз. Шараның сәтті өтуіне қауіп төніп тұрған жоқ. Ғарышкерлерді күтіп алатын құтқарушылар кез келген жағдайға дайын екендерін тілге тиек еткен болатын. Олар тіпті құтқарудың түрлі тәсілдерін жоспарлап қойған екен. Құтқарудың бірінші тәсілі ол тікұшақ пен екінші тәсілі сүреу түсіріп құрғақ жерге апару, үшінші тәсілі су үстіне қонған жағдайда қайық арқылы құтқару. Ал ғарыш станциясының жұмысын жалғастыруға Федор Юрченхен мен американдық Джек Фейшер аттанады. Олар ғарыш станциясына 20 сәуірде жетеді деп жоспарлануда. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы.